Сәлем, достар! Біз Трендиол сайтына тіркелдік, енді каргоға тіркелетін боламыз. Карго дегеніміз – ол біздің заттарымыз келетін склад, яғни Трендиолдың өкілі. Ол үшін біз Гуглдан Easy Express деп іздейтін боламыз. Easy Express деп жазамыз, ең алғаш шығады бізде, міне, «Доставка товаров и посылок США» деген. Осыны таңдаймыз, қызылмен көрсетіліп тұр. Осыны таңдаймыз және де бізде осындай терезеше шығады. Міне, қызылмен жазылған «Турция» дегенге кіреміз. Міне, кірдік. Енді бізде мынадай адрес шығады, каргоның адресі. Оны біз міндетті түрде скриншоттап аламыз, алдағы уақытта керек болады бізге. Скриншоттап алдық. Енді регистрация жасаймыз. Ол үшін, регистрация жасау үшін жоғарыда, міне, «Регистрация» деген жерге барамыз. Міне, қызылмен белгіленіп тұр. Регистрацияға кірдік. Енді өзіміздің данныйымызды жазатын боламыз. «Фамилия» деген жерімізге фамилиямыз бен атымызды. Бұл жақ барлығы түсінікті деп ойлаймын. Өздеріңіздің аты жөндеріңізді жазасыздар, қолданып жүрген номер телефоныңызды жазасыз. Email почтамызды жазамыз. Паролімізді енгіземіз. ИИН тіркейтін боламыз міндетті түрде. Және де удостоверениеңіздің суретін галереядан скачать ететін боласыз. Ең соңында «Я не спамер» дегенге, «Я согласен» дегенге галочка қоямыз, сосын регистрацияны басамыз. Удостоверениемізді галереядан сақтап аламыз. Ол үшін алдын ала суретін галереяларыңызға сақтап қойыңыздар. Енді «Я не спамер», «Я согласен» деген галочка қоямыз, регистрацияны басамыз. Осымен біздің регистрациямыз бітті.